иә yeah, қазір оқушылар арасында қатыгездік желіп кеткенін көріп жүрміз осы райда мәжіліс депутаты жылды сүлейменова Атананың ананың жауапкершілігін күшейту керек деп есептейді себебі мектепте өзгеге әлімжеттік жасап үйренген бала ертең сол әрекетін қоғамда қайталай. сондықтан Атананың жауап жауапкершілігін қатаңдату керек деп депутат біз биыл бірінші рет ә, осындай буллингке байланысты жалпы әкімшілік жауапкершілік әкімшілік жаза тартқан болатынбыз осы әкімшілік жауапкершілік пен жазаны енгізудің өзі өте қиынға соқты Өткені қоғам оған қарсы болды біз алғашқы осындай буллинг жасаған ата анасы он ә, айыппұл салу он айлық есептік көрсеткіште ол қайталанып жатса отыз айлық есептік көрсеткіште одан кейінгі қайталанып жатса менің ойымша қылмыстық кодексқа да бұл жауапкершіліктерді қарастыру қажет деп ойлаймын